Атырау облыстық Иманғали орталық мешітінің бас имамы Батыржан Қажы Мансұров жұмыс сапармен Құрманғазы ауданына барып тұрғындармен жүздесті. Ауыл ақсақалдары, зиялы қауым өкілдері бас қосқан жиында жаназа және жерлеу рәсімдері, садақадағы ысырапшылдық, дін мен дәстүр арасындағы байланыс туралы кеңінен айтылды. Ысырапшылдыққа жол бермеу мақсатында бас имам қайтқан кісінің сүйегі жер қойнына тапсырылмай тұрып дастархан жаймауда. Марқұмның 3 күндік, 7 күндік және 40 күндік кәделерін бір күнде өткізуді ұсынды. Ал ауыл ақсақалдары өздерінің діни сауаттылығын арттыру үшін мешіт имамдары семинар, курстар ұйымдастырса деген ұсыныстарын білдірді. Екі күндік сапарында бас имам жергілікті колледж жастарымен, мешіт жамағатымен кездесіп, уағыз насихат жұмыстарын жүргізді. Ауруын жасырған арам өледі дейді. Дегенмен біздің арамызда да мешіт жамағаттарының ішінде деструктивтік ағымда жүрген азаматтардың бар екендігі рас. Бірақ дегенмен бұрынға қарағанда біршама реттелді, біршама бейір қарап келе жатқан азаматтар бар, түсініп келе жатқан азаматтар бар. Әрине мұның барлығы мына мемлекетіміздің үлкен қолдауының арқасында. Мынау қазіргі кезде Құдайға шүкір аудан-аудандардан теолог мамандардың келуі, сонымен қатар қазір біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты Нұр Мүбарак жоғары оқу университеті бар. 9 медресе колледждеріміз бар. Соны бітіріп жатқан түлектердің қазір жан-жақтан аудандарымызға тағы да біршама кадрмен толықтырып жатырмыз. Күні кеше тағы бір маман алып келдік осы ауданға.